Бір ұрып талдыратын қатты екенсің бір, тіпті. Тек осы сөйлеп жатқан кезде тек астынан сылқ етіп, аузынан қан шашыратып қойып басты. Шалқадан құлатып. Шықшы. Қой, шыға алмаймын ғой, құрсын. Ел отыр, қарағым. Қайдан шығамын, құрсын. Баламен отырмын, мен шыға алмаймын. Баламен. Мен баламен отырмын, шыға алмаймын. Ертең хабарласшы. Тіпті мына баламен байланып отырмын, ешқайда шыға алмаймын тіпті. Базарға барып, үйге бірдеңелер алу керек, тіпті. Шыға алмаймын мына баламен десем. Қасындағы ма? Иә. Тіпті мынаған, мынамен қалай шығасың, құрсын? Мынаны тастап кетсең болды ғой, үйді қиратады ғой. Дараққа тойып алып. Өртеп жібереді ғой бәрін. Өртеп жүреді ғой мына баланы тіпті. Ой, Алла. Арасында емеді еще. Құрсын, суалту керек еді, жасы 28-ге келіп. Бері келші деп қояды. Ой,